Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Haç suresinin 18. ayetinden bastap 3-4 ayet aytılım kep tur. Endi sözlerdin en jaqısı Allah'ın sözü. Jollardın en jaqısı Peygamber aleyhisselamın jolu qoy. Jalpı na jañağı neni oqıp atıp mınday iki närse tüsündim da. Bizde neke degen närse bar, sosın däret degen närse bar qoy. Allah Tağala nege bizge osu neke degen närseni bergençe? Nege negizi nekede köp degen barakalar var. Ara subhanallah. Mınau adamning bunun barlığı, mınau adamning janı menen tikeli baylansı, ruhu menen baylansı närseler de. Bul qalay degen kezde mäselen adamdar misalğa nekesin qıymayda qosılıp jatır ja. Biraq ol ötkünçke ora, ol zina bolup esepteledi tağala. Adamnın janı kirlenet son närsemen ja. Al endi qaşan neke qıyılğan bolsa, ol kerinçe ol savap boladı. Misal Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı qoy. Onu künaga salsa savap bola alma dey. Sol sekildi. Ruxsat närsege salğan bolsa, onu kerinçe savap boladı ja. Men endi bul jerde tura osu sekildi subhanallah qarasaңызшы, adamnın janının lastanbawı üçin neke kerek. Izgi urpaq bolu üçin neke kerek de. Allah Taala aytadı, ah degen närse baylamda Allah'tın aldında bir ağır söz benen sender onu özlerine adaldap nekelep alasındar degen de. Soqtan osu neke degen närseler de bar qoy. Biz qoğamda köp dep negizi subhanallah osun jaqsılıqtarın köp aytuumuz kerekşi. Sosun mına däret degen närseler mäselen. Däret degen närsenin de şında da mına paygambarımız aytadı qoy. Bu adamın künəsin ketiretçi. Dəret bu las kirden bölükte Rabbimiz eğer bizge bu dəretti ruhani nərsəmenin baylap bermegen deydi. Şunda da bizning tazaruvumuz qiyin bolar edi. Məsələn bizdə tazartasın osı dəret, namaz degen nərsələr qoy bizning janımızda tazartatın nərsələr de. Soqtan da osı dəret degen nərsə şariatta bizning osı ülkeyen nərsədə nege degen endi aytıp atqan kезде bunu bir ülken bir kulçuluk deyip karau gerek de. Ütkene Ali degen sahaba osu ülken bolgan kezinde sonda onu däretten däret alıp keletken kezde namazga osu jüzderi özgerip ketken eken de. Sonda äke nege sizdin jüzüngüz özgerip ketti degen kезде so janağa denelerine sakallarından sular ağıp sonda o kişi aytkan eken de sen men kazır kimning aldına bara jatkan bilesin ba dep. Sonda ol kişilerdin jalpı namazga degen dayındığı osu däretten bastalgan da. Sondıktan da osu bizdin janımızda tazart şında da ne bolmasa bizdin janımız şında da negizi tazarmetsizçe. Bırak endi biz jannatta bırak köp närselerden bosatılamız qoy kazı osu tömengi ayattarda. Biz osu närselerdi aytamız da. Allah Taala Kur'an'da aytat: Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati ve man fil ard. Sen körmeysiñbe deydi. Endi biz negizi körmeymiz biraq onçı. Biraq biz oğan ilim arqılı jetemiz. İlim arqılı köremiz de. Bunu qalay deñiz? Allah Taala aytat: Rasında Allah'a rasında oğan deydi. Aspanda ne närse bar, barlığı sajde kılat deydi. Osunda ayat bar ekenşi. Aspanda ne närse bar, barlığı oğan sajde kıladı. Sosun aytat: Ve men fil ard. Jerde ne närse bar deydi. Tağı bir aytat: Mä min şeyin. Eş deñe joq deydi oğan sajde kılmaydı. Ona tasbih kılmaydı da. Sonda ne närse bar, bär jerde osunsuz. Bükkül närse oğan sajde kıladı. Bu ayat sonun bärin kamtıp turşı. Aspanda жерде иштиңе жок эки сахалайынан башкасынын барлык. Ол не дегенизи? Биринчиси ол жин, экинчиси адам. Остан башкаларынын барлыгы. Сосын айтат Аллах Таала, биз энди буну түшүндүк го, бирок Аллах Таала мыналарды бөлүп айтат да. Ошшамс дейт. Сонун ичинде осы күн дейт. Күн оган сажде кылат. Сосын хадистерде айтылат го, күн күнүгө Раббысынан уруксат сурай дегенче кай жактан чыгайын деп. Шыгыстан чыкты дегенче. Күнүгө
Шығыстан шық. Ал қияметтің соңғы алдындағы қаяқтан шығайын деген бүгін батыстан шық дейді деген шығарсыз. Сонда ол әр сәтте өзінің Раббысының бұйрығын сол сәтте әрдайым орындайды да. Сосын айтады: "Уал қамар айда сәждеге қалады. Уан нуджум барлық жұлдыздар сәждеге қалады" дейді. Неге Аллаһ Тағала бұларды қараңыз бөліп алып отыр? Өйткені бұлар жалпы осы әлемдегі ерекше-ерекше орны бар жаратылыстар. Уал джибал және барлық таулар сәжде қылады оған. Сосын айтады: "Ош шажар" барлық ағаштар оған сәжде қылады дейді. Алла Тағала Құранда айтады ғой: "Ағаштан бір тал жапырақ түссе" дейді, "Алла одан хабардар" дейді. Және ол оның рұқсатымен же. Сонда ойлаңыз, жер бетінде мына Аллаһ Тағаланың білімін айтам да, қаншама енді ағаш бар да, және қаншама жапырақ бар, соның барлығына Алла рұқсат етсе түседі солар ше сарғайып. Ал қаншама жемістер бар, ағаш алмалар болады, кейде басында шіріп қап кетеді, немесе жапырақтар болады, Алла рұқсат етпесе түспейді олар, сол күйде төбесінде шіріп кетеді ше, төбесінде тұрып. Міне сондықтан да бұл Раббымыздың тек қана рұқсатымен ғана түседі және рұқсатымен ғана көгеретін нәрселер. Осы осыны айтады: "Уад дауаб" мынау тірі жәндіктердің барлығы оған сәжде қылады дейді. Сосын айтады: "Уа касирум минан нас" адамдардың көбісі оған сәжде қылады дейді, бірақ барлығы емес. Осы осыны айтады: "Уа касирун хаққа алейхил азаб" дейді, ал бірақ адамдардың басқа бір көпшілігіне азап оларға хақылы болды дейді, азапқа олар лайықты болып қалды дейді. Неге деген кезде, өйткені олар Алла Тағала Құранда айтады, осындай бір екі жерде сондай бір аят бар: "Уа ма қадаруллаха хаққа қадрихи" — олар Алла Тағаланы өз дәрежесінде құрметтей алмады ғой дейді. Сендер, олар Алла Тағаланы өз дәрежесінде қадірлей алмады. Сондықтан да Аллаһ Тағаланы мойындау, бұл пайғамбарымыз сасырам, қателеспесем, Ибн Аббас па екен, кімде кім "Ла иляха илля-алла" деп айтса жәннатқа кіреді дегенше. Сонда осы хадисті адамдарға жариялайын ба деген кезде, жоқ босап кетеді дегенше жарияламады деген. Бірақ түбі жәннатқа кіреді. Бірақ Алла Тағала тозақтың жеті қабатын жасады ғой, бір қабатын мұсылмандарға арнағанша, беткі қабатын. Өйткені Алла Тағала "фауайлул лил мусаллин" деп айтқан ғой, намаз оқушыларға уайл болсын деп айтқан. Негізі уайл деген тозақтың бір шұңқырын айтады. Қараңыздар, ендеше намазхандардың өзі тозақтан құтылмайды. Яғни біз намаз оқығаннан кейін басқа да амалдарым дұрыс емес амалдарға сақ болуымыз керек те. Сосын айтады: "Уаман юхинилляха фама лаху мин мукрим" — Алла Тағала дейді, біреуді қорласа дейді, оны ешкім құрметтей алмайды дейді. Алла біреудің абыройын түсірсе, ол ешқашан құрметті бола алмайды, немесе оны біреу құрметтеп көтере алмайды дәрежесінше. Сосын Алла Тағала айтады: "Инна Аллаха яфалу ма яша" — өйткені ол өзінің не қалайды, соны жасайды ол дейді. Сені ол жасауында ешкіммен ақылдаспайды. Міне өзінің жасағанына дәлел сол нәрседе. Ол қалай деген кезде, мәселен ки, біздің осы жылы туылуымыз, өз ғасырымызда туылуымыз, немесе осы қазақ болып туылуымыз, немесе өзбек болып туылуымыз, немесе осы ғасырда туылуымыз, осы Қазақстанда туылуымыз, немесе ата анамыздың сол кісілердің болуында Аллаһ Тағаланың өзі ғана қалағаны бар, және біздің ешқандай да бұл жерде қалауымыздың жоқтығы, бойымыздың, сосын жаңағы түрлеріміздің, көздеріміздің сығыңқы, домалақ, сары, көк болуында міне барлығы. Сондықтан да Аллаһ Тағала қалағанын жасайды. Сосын айтады: "Хазани хасман ихтасаму фи раббихим" дейді. Міне осы екі топ дейді. Негізі бұл екі неде түскенде, бір бұл аяттың осы Хаж сүресінің 19-шы аятын айтады, осы Бәдір соғысындағы
ең алғашқы мұсылмандар мен кәпірлердің соғысы бар ғой жаңағы. Солардың екі топтың бір-бірлерімен қақтығысын айтқанда, екі топтың. Хазани хасман дейді, мен осы екі топ дейді. Ихтасаму фи раббихим, бұлар өздерінің раббылары туралы тартысты ғой дейді, осылай. Тартысты. Сосын айтады, фәлләзина кафару, ал енді сол раббысы туралы тартысып кәпір болғандар, құттият лахум сиябу мин нар. Оларға дейді Алла Тағала айтады, киім пішіп қойдық дейді. Киімді пішіп қойдық. Кез келген киім пішіледі ғой, өлшеніп кесіледі. Біз оларға киім пішіп қойдық не нәрседен десе, мин нар, оттан. Ол мата емес олар. Оның несі басқа да. Ол басқа киім. Ол неден болады? Нар. Юсаббу мин фауқи руусихим хамим. Және олардың үстерінен қайнаған су құйылады дейді. Бұл Хаш сүресінің 19-шы аятында айтады. Сосын айтады: "Юсхару бихи ма фил бутуни вал жулуд". Сосын сол қайнаған судан олардың іштері және терлері ерітіледі дейді. Ерітіледі. Мынау құйқаны қайната берсе, кәдімгі еріп, сүйектен сылынып түседі ғой. Тура сол секілді. Неге ол десе, өйткені бұл одан қатты ыстық су екен. Өйткені бұл бұған бір салбасын сылынбайды ол. Мына біздің қайнатқан суға. Ол бір неше сағат тұру керек та, ол сүйектен ажырап, сылынып қалу үшін. Ал ана жердегі су, ол хамим суы, бұл өте қатты жоғары градустағы су. Өйткені оған бір тисе болғандай нәстеп кетеді ғой. Солай жаңағы Алла Тағала Құранда айтқандай, юсхару бихи дегені сол ертіп жібереді. Тиген жерін ертіп жібереді. Балқытып жібереді. Асқазанды сосын төбесінен құйса, асқазан не үшін ерейді дейтін болса, өйткені олар шөлдегендіктен, басқа су жоқ болғандықтан амал жоқ ауыздарын аша дегенше. Ана құйылып жатқан кезде. Жеді ол іштеріне құйыла дегенде, сондықтан да амал жоқ олардың іштеріне істей деген. Мен бұл біз айтамыз ғой, Алла мейірімді болса, неге бұларды сонша азаптайды деп. Алланың мейірімімен қоса азабы да бар. Ол өзін мойындап, өзіне шынайы құл болған құлға ол мейірбан. Ал енді өзін мойындамаған, Фирғаун секілді өзін құдай жариялаған сондайларға ол қаһарлы. Міне. Сондықтан және ол өзінің ішінде бізбен ақылдаспайды. Бізде қалау жоқ. Сондықтан да біз сол ұлы күштінің құлдарымыз және солардың біз мүлкіміз. Біз соның алдында біз бас иеміз. Валаху мақамиу мин хадид. Осы Хаш сүресінің 21-ші аятында Алла Тағала айтады, біз оларға бір күрзі дайындадық дейді. Сондай бір, ол неден жасалды десе, ол темірден жасалған дейді. Оларды ұру үшін. Оларға негізі оттың ішінде жеткілікті азап бар еді. Жаңағы қайнаған су оларға жеткілікті еді. Бірақ қосымша азапты одан сайын тату үшін оларға тағы да сосын хадистерде айтылғандай, олар бір сондай бір бөлмелерге қамалады, айналасында не есігі, не терезесі жоқ. Анау баяғыда бір бочкалар болушы еді ғой, андай стексіз жасалған айналасында ағаш бочкалар, артында темірлерден кесіп тастайды. Сондай сол тозақтың нелері бөлмелерінде сондай нелермен кигізіледі дегенді. Сондай. Және оның не есігі, не тесігі жоқ дейді. Сонда айтады, адамдардың дейді сол отты жана бергендігінен жаңағы жастары, сосын жаңағы сары сулары, іріңдері ағып бір не болып ағып кетеді дегенше, сөйтіп барлығы бар бір уайлдың ішіне құйылады дегенді. Сондықтан да олар не ішеді деген кезде сол ірің. Бұны не үшін айтып отырмыз? Бұл қорқу үшін. Өйткені адам, мәселен, қазір неге тыныш жүреді? Өйткені заңнан қорқады, сотталудан қорқады. Сол секілді біз мұсылман болғандықтан біз қиямет күнінен қорқамыз, тозақтан қорқамыз. Раббымыздың ашуы осы ертең осы тозақта шығады, қияметте шығады. Сондықтан да біз осы нәрседен қорқамыз. Сосын айтады Алла Тағала күлләма. Бұл Хаш сүресінің 22-ші аяты. Күлләма араду айхруджу минха мин ғам,
Олар қашан сол тозақтың ішінен, сол бір қараңғы тозақтың ішінен шығуды қалаған кезде бір мүмкіндік бергендей болып төбесін ашады екенше. Оо. Бір возможность пайда болды ау деп олар солай бір шығып баратқан кезде олар дейді: "Уиду фиха" қайтадан оның ішіне оларды итер жері дегенде. Сосын айтады: "Вазуқул азаб аль-хариқ" және осы өртеуші сондай азаптың дәмін татыңдар деп айтады дегенде. Мына сондықтан да Раббымыз осы жүзділерімізді сол жамандықтан біздің қорғасын.